Нұрсұлтандықтар үшін тағы екі ковидтен сынақ тапсыруға мүмкіндік беретін зертхана ашылды. Полимеразды тізбектеу реакциясы әдісімен тестілеу орталығының бірі авто жүргізушілерге ыңғайлы етіп жасалса, екіншісі Қазақстан спорт кешені залында орналасқан. Оған кез келген тұрғын келе алады. Мобильді скрининг орталығы демеушілерінің көмегімен ашылғанын айта кетейін. Біз қазір жаппай тестілеуді қолға алдық. Себебі барынша көбірек азаматты тексерсек, сонда біз нақты жағдайды біз бақылап біліп отырамыз. Біріншіден ол кеңінен вирус таралуға жол бермей. Сол, егер ең басында біз 500 немесе 600 тест күніне жасайтын болсақ, қазір 5000-ға дейін жеттік. Бір күнде 5000-ға дейін тест жасап жатырмыз. ПЦР тест. Сондықтан алғашқы кезде егер бір лаборатория бізде қалада болатын болса, екіншісі мына орталықта. Қазір біз 6-ға жеткіздік. 6 лаборатория. Онымен қоса қазір біз мына драйв-сру ашып жатырмыз, яғни машинамен келеді, аэропортқа баратындарға әсіресе жеңіл. Егер өзімді тексерем дейтін болса, сонда тексереді. Сонымен бірге қазір дезинфекция жұмысы жалғасуда. Әсіресе мына қоғамдық орындарда парктер бар, саябақтар бар. Сонымен бірге азаматтар көбірек шоғырлатын жерлерде. Сондықтан азаматтардан сұрайтынымыз, вирус ешқайда кеткен жоқ. Қауіп әлі бар. Сондықтан тәртіпті сақтау керек.